Ол қыз деме, баланы оқыт қазақ. Өз білгеніңді халқыңа үйрет. Халықтың жайын, салтын, рәсімін, тілін білмейтін сот, сот емес, сор. Қазақта жазылмайтын бір ауру бар. Келмейді, мінін айтсаң жаратқысы. Өз білгеніңді халқыңа үйрет. Айту бізден, істеу сізден. Әркім өз қолынан келгенше жомарт. Қазақ тілін іске асыратын болсақ, қазақ әдебиетін күшейтеміз десек, ең алдымен істің санын салмақтамай, сапасын ескеруіміз керек. Ол үшін қазақша деп жазылған сөздердің әлгі кемшілігін құрту керек. Оны құрту үшін әуелі бел кемшіліктің қандай екенін білу керек. Қазақ тілі бай, таза, іргелі жұрт тілі деп бәріміз де айтамыз. Бірақ құр бай, таза деумен тіліміз өздігінен сақталып, әдебиетіміз өрбіп кете ала ма? Қай жұрттың тілі болса да, ту басында біздікі секілді таза да бай болған. Бірақ олар көрші жұрттардың сөзі қосыла-қосыла жүре бұзылған. Біздің қазақ тілі бұрын ылғалсыз таза болса да, бұл кезде басқа жұрттармен араласа бастадық. Басқа жұрттардың оқуын оқыдық. Бір жағы Бұхар, бір жағы Мекке, Медине, Ыстамбұлдардан да оқып қайтқандарымыз бар. Солардың бәрі елге ноғай шалап, араб шалап, сартшылап қайтып жүр. Бұлардың сөйлеген сөзінде, жазған хатында шет жұрттардың тілі аңқып тұр. Қазақ тілін сақтаймыз. Балаларымызды қазақша болсын дегенде, бұлардың бәрінің негізі тіл құралы екенін ұмытпасқа керек. Жер жүзіндегі езілген жұрттардың бірі біздің қазақ-қырғыз екені рас болса, бұл жұртты теңгеру үшін көзін ашып, өнер білім үйретіп, үгіт насихат тарату қажет болса, қазақ-қырғыз тіліне тоқтаусыз жол ашып, бүгіннен бастап тілмаш жоқ, мінекей тақсыр, тілмаш жоқ дегізіп, қазақ-қырғызды енді сандалтпау керек. Әке деде әке, балада да бала бар. Ақиқат жеңер жалғанды. Білгенге қиын емес кету байып. Дүниеде кедейлік жоқ өнерпазға. Алыстан алаш десе аттанамын, қазақпын қазақ десе мақтанамын. Болғанда әкем қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын? Айнымай тұтқан жолым болсын мынау, азаттық, ағайындық, теңдік сұрау. Тайсалмай дұрыстыққа жаның қисаң, борышы адамдықтың сонда тұрау. Адамның алдымен адам сипаты болуға тиіс. Пайдасыз мылжың сөзді әркім айтар. Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты. Өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті дін нашарлап хал харам боп. Қазағым, енді жату жарамасты. Дос емес, дос сыртынан жамандаған. Құл десең биді, күледі. Құл десең құлды, өледі. Алыспен жақын ойлы болмас жолдас, қас қылған жолдасына жігіт оңбас. Бой тежеу, жүрек сүну дұрыс емес. Шашылған ризықты теріп татпай, жігіттің несі жігіт босқа жүрген, қызметпен пайда беріп халыққа жақпай. Қызығы бол жалғанның мал менен бас. Артықтан тағылы мал кемге үйрет. Жалғыз білім үйретуге емес, біліммен бірге жақсы тәрбиені қоса беру керек. Ел шауып кісі өлтірген боппа батыр. Алла жақын кеудеде оты барға.